Barat kişi, nisfu Şaban. Şaban ayının orazası jönde aytılgan hadisler bar. Biriler onu zayıfka şıxarat, biriler onu sahihka şıxarat. Salaftarımızın sözlerinden keletin bolsaq, Abu Bakır Balhi degen bir kisi aytat, Rajab ayı egin egetin, Şaban ayı sonu suvaratın, Ramazan ayı sonu orup alatın ay deyip aytat. Jaŋalıdagı көп адамдар ораза айында Рамазанда ғана сауап амалдармен айналысып, Рамазанды ғана тақва айы деп есептеп кетеді. Бұл қате пікір. Бәлки Рамазаннан 1-2 ай бұрын ораза тұтып, Құран оқып, тақвалық қып, соған әдеттеніп бастаған абзалдығын білдіретін сөздер бұлар. Раджаб айы жөніндегі айтылған хадистер қалтадан шығарылған хадистер емес, тіпті мысалы сахих емес дегеннің өзі Хасан хадистер. Хасан хадис ішінде сахих хадистер хаким деген кісі мысалы Абу Дауд-те келгенден Абу Дауд-тың өзі де Термезидің өзі де бұл кейбір хадистерін осы мағынада сахих деген. Жинап алғанда барат деп енді ат қойылып кеткен ғой халықта. Рамазан айының ортасындағы кеш ол жамағатпен өткізетін кеш емес, мен маман ретінде айтамын. Жеке өзіңіз отырып Алла Құдайды еске түсіріп қанша ғибадат қыламын десеңіз де бисмилла. Өз еркіңіз. Және Шабан айында қанша ораза тұтсаңыз, сонша үлкен нәрсе. Пайғамбарымыздан келген Айша анамыздың хадистері бар. Білесіздер, Айша анамыздан келген Пайғамбарымыз ғасырам хадистері бар. Пайғамбарымыз барлық айда ораза тұтатын, бірақ Рамазаннан басқа айларда. Және Шабан айы сияқты тұта алмайтын бәрібір. Шабан айында өте көп тұтатын деген сөздері бар. Сол үшін Шабан айын үлкен ораза айына, жаңа көп нәпіл оразалар айына айналдырған өте жақсы нәрсе.